Жаңа жыл мерекесі қарсаңында Алматы қаласында астыртын арақ шарап шығаратын екі цех әшкереленді. Халық арасында кең танылған спирттік өнімдердің атын жамылып жұмыс істеп келген нысандар заңсыз өнім шығаруды бір айдан бері жолға қойған. Алматы қаласы бойынша экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің шұғыл тексеру кезінде заңсыз өндіріс орнының бірінен 10 литр спирт, 428 сауда саттыққа дайындалған белгілі маркалы спирттік өнімдер тәркіленсе, екіншісінен 220-дан астам ішімдік, 491 жалған акциздік маркалар және 1 литр коньяк қоспасы анықталды. Жалған арақ жасаушылар бұл шаруаның бәрін кәдімгі тұрғын үйінің ішінде әзірлеп, нарықтағыдан 300 теңге төмен бағаға сатып отырған. Қарапайым жолмен өндірген, яғни спирттік өнімді сатып алып, оны сумен араластырып, яғни белгілі маркалы арақтың шишаларына, яғни арақты құйып отырғанда, соны кішігірім дүкендерге сатып отырған. Қазіргі таңда бір астыртын цех бойынша, яғни қылмыстық сотқа жолданды, ал екіншісі бойынша сараптама тағайындалып, сараптау қорытындысынан кейін заңды процессуалды шешім қабылданатын болады.